1847 жылы Қырғыздың бай шонжар манабы Орманхан шешесіне ас береді. Осы асты өлтірек ақыннан 21 жасар Сүйінбайды батырдан сұраншыны қасына ертеді. Барлығын жайғастырған соң қазақтың атқа мінер 60 жақсысы менен Қырғыздың жақсылары бас қосады. Бұл асты Орманхан басқаруды Қарабәйтікке тапсырады. Қарабәйтік патшадан шен алған адам. Бір уақытта Бәйтік сөз бастап, тезек осы ана отырған аққұба жігіт Сүйінбай емес пе дейді. Сонда ат аталған Сүйінбай тезектен бұрын сәлемдесіп былай деген екен: Ассаламағалейкум, сәлем бердік, мүбәрәк жүздеріңдей жаңа көрдік. Атақты ас жиынын құттықтауға бауырлас қырғыз елі саған келдік. Жақсылары қосылмайды қайда жанға, жетеді арыстандар қашқан аңға. Қанжантай Қарабәйтік әтекеңмен кеп қалдық саламдасып Орманханға. Арғатаң еретекең батыр жантай, басыңа киген бүркін қызыл алтай. Ақ қалпақ ағайынды көрмек үшін боларын осы астың күттік алтай. Бас қосқан екі қалық ұлы жиын келген соң сөйлеу керек сөзден қайтпай. Хан орман болмас іске бұрылмайды, Қанжантай Ақсұңқардай қырындайды. Мейвалы шынар ағаш Қарабәйтік Сантұрғай бұтағында шырылдайды. Қамшысын Қарабәйтік қатты ұстасо, қалайша көлі қырғыз қырылмайды бей. Сонда Қарабәйтік сөз бастап, біздің осы жиынға арнайы алдырған Қатаған деген ақынымыз бар. Сүйінбай бәйгені сұрап аласың ба, жоқ жеңіп аласың ба дейді. Сондағы шыдамай Сүйінбайдың айтқан екен: Мынау жер ханзаданың ойнақтары, қорған алтын күміс шарбақтары. Хан болып жет атаңнан бері қарай күн туды, алтын тақты орнатқалы. Тышқандай шала жансар ұстап алып, мысыққа бермек бісің ойнатқалы. Жүйріктей дүниеге дүбір салған, кетпесін көтеріліп шаңдақтары. Ай қасса екі арлан бірі кәдік, бірінің шайнаулы қой бармақтары. Екелдің абыройын жарыс қасап, түспесі ортасына шаңырақтары. Шығарда жүйрігіңді салбай кегеп, жоқ емес қазақтың дап саңдақтары. Осы кезде босағаның сол жағында отырған қағылез қара жігіт бірден Сүйінбайға тиісіп былай дейді: Сүйінбай тоқтат сөзіңді, ойайым ба көсіңді, ақынмын деп ойлойсың мен тұрғанда өсіңді. Қисық ағаш кездесті бір құрайын тесімді, барың болса ғарышта барарда жерің сесілді. Сыртыңнан іздеп жүрушем, келтірді Құдай кесіңді. Қатағанды байқамай түстің бе бәлем қолыма, үрлейім мес қып теріңді. Тырнағыма өленсең көтірлетіп шайнайын, қыбырлаған жеріңді. Шалғын келіп отырма, қара жалым қызғышым, қан орман Бәйтік бегімді. Тентіріп жүріп қаңғырып, былғама шалқар көлімді. Ажал айдап келген соң, саған өлім тегімді. Көрсетейін көзіңді, қазулы тұрған көліңді. Ажал айдап келген соң,
сағанда өлім тегінде әкеңе қазған көріңге түсірейін өзіңді келіп қапсың сүйімбай байқамай өлір жеріңді сүйімбай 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 маған бұйымбай сүйімбай сені жеңермін ешкімге де сыйымбай боз жапалақ сен едің қияқ тұсың қар мен едім тырнағыма өлеңсең қалмайды желкем қиылмай еліңе сосын қайтарсың көзіңнен жасың тыйылмай осы жерде жеңілсең кірмессің қайта жиынғай келіп қалдың ордама қатағанды түйінбай қорықпаймын адам деп айтысатын ақынсың бір қалаштық тыйынғай керегің жоқ қырғызға керегің қазақ жиынғай шоңдарың менің мекенім ақын деп сенің нетемін жебесі өткір садақпын сүйегіңнен өтемін менен айтыссаң нақтыбыңе жетемін сүйінбай сені ақын деп бекер ақ келген некемін жарға біткен жантақсың жарап жүрген бурамын бірақ шайнап кетемін әскер тартып барғамын сөзімнің тапшы жалғанын қырғыз болып аттансам өзімдікі емес пе қойныңдағы жарларың атқа да мінген нарларың кенесері төріңнің басын кесіп алғамын наурызбайдай бегіңді үйтке сүйреп салғамын заты жаман сүйінбай кәнигегіңді алғаның алам деп кегің жүргенде өшіңде кетер арманың менің атым қатаған қоңыр бөрік ішінде 500 жылқым атаған сүйінбай шайыр ақын деп мұның несін атаған құс мойынды қоян жон тұлпардан туған жатаған айтысам деп менімен бай мырзаңды құсағы өлтіріп алма қападан сүйінбай сенен жеңілсем қатаған болмай қатайын көк шөшектен жатайын қырғызға уәке весек қып 5 тиынға сатайын арманда қалма сүйінбай ақын болсаң байқайын басыңнан өлең жаудырып миыңды бірақ шайқайын айтыспаймын сенімен сес көрсетіп қайтайын байлығымды айтайын көптігімді айтайын орауыз қара бурадай бекер шайнап жатпайын жүйрік жалын тараған күніне шауып жараған қарабай жүйрік жалын тараған күніне шауып жараған қарабайтық бегім бар падишадан шен алған қай жақсың бар ей қазақта орман қанға балаған батыр жантай бегім бар аузына қырғыз қараған қырғызым түгіл қосылса қазақты ұрып сабаған егізекпен тоғызақ бұғы деген қырғызым аспандағы жұлдызым қырғыз болып аттансам өзімдікі емес пе қазақтағы бар қызың тұрма құл болар босағаңдағы жалғызың ойламаймын өлең деп сүйінбайдың өлеңін қазаққа ғана ақынсың бұл жерге жоқ қой керегің тасты ялап тас төскен өлік жеген құмайсың ақылы жоқ сүйінбай кімнен көмек сұрайсың келе сала бер дейсің мін отырған бегімме ұмтылсаңшы өзіңнің жем-жейтұғын теңіңе бір намысың келмейді қырғызға кеткен кегіңе қаңғырып өскен қазақсың сандалмай жоғал жеріңе сүйінбай ақын сенімме менен айтыссаң кіргізермін әкеңнің қазулы тұрған көрінде үлкенді жерге қарасаң үлкенді үлкен демейсің кішіні кіші демейсің сөздеріңе қарасаң төрт аяғы теңдейсің менен айтыссаң ширегімде келмейсің ерлік кімде сүйін жан билік кімде сүйін жан байлық кімде сүйін жан өзіңді жерге басырған кезеңді жерге басырған найзаға желек байлаған қазақтың шауып жылқысын алдына салып
баштаған. Байлық десең бізде бар, көптік десең бізде бар. Ел шетінен айтайын, сары бағыш мұндызым, жағамдағы құндызым, маңдайдағы жұлдызым, бұғы деген көп жұртым. Байлық десең мұнда бар, билік десең мұнда бар, көкше қоян бұнда бар, менде ерші қайда бар. Сарыру деген қырғызым, сарырудан қозғасам тең келмес оған қаруым. Оған қатар көп солтын найзасын тасқа жаныған, атына мініп жаратқан, аузына жанды қаратқан. Сол солтының ішінде қалың қара қанайым, қанайымды қаптатып қазағым саған салайын, алдартыңды орайын, қаптаған қара борандай, қазақ қандай мен қандай, оған несін қарайын. Бұлай барсаң тынайым, қақшекеңнен ұрайын, қиылғаға өңіл бұрайын, тынайымды қаптатып қақ төбеңнен ұрайын. Батыры жоқ қазақсың, қамалға айдап қырайын, тау қиясап тас құшқан, қанаты күміс құмайым. Нәсілімді артық қып жаратқан жоқ па құдайым. Алатаудан төтіліп тау ешкідей тік басып саяғыма шығайын. Айтыспаймын да седіммен сес көрсетіп сынайын. Абылай барсаң саяғым аман тұрғанда, Сүйімбайдың үстінен алар меді таяғын. Бұрынғы мен соңғыда оңалып еді қаяғың. Қаңғырып жүрген ақынның қолға түсіп қол болып, орман сынды бегімнің құшақтап сүйген аяғын. Сүйімбай ақын байқадың, қақ желкеңнен шабайын, сен сияқты ақынның зар жылатқан талайын. Саңлақпын деп айтып ең қимылда шығарайын. Қатағанның екпінінен жасқанған тезектері Сүйімбайға жалтақ-жалтақ қарап қаны қашып сұрланып кетеді. Мұны байқап қалған бөлтірік шешен: «Ей төрі, қаныңды қашырмай көтер басыңды» дейді. Осы кезде Сүйімбайдың шаңқ етіп дауысы шығады да, өлең алқымына тығылып, тынысы тарылып, талықсып бара жатқанын байқап қалған бөлтірік: «Қызылекей албасты басып отырма, шығар даусыңды» деп арқасынан салып қалады. Сонда Сүйімбай екпіндетіп былай деген екен: Ай қашырма төрің қаныңды, қашырма төрің қаныңды, кіргізейін жаныңды, қатағандан жеңілсем талап алғым балымды. Іздегенім осы еді, іздегенім табылды. Бұл отырған қатаған мұнша неге қағынды? Ақымақ туған қатаған жүрегің неден қабынды? Беделіңді түсіріп төгейін сенің арыңды. Бар қазақтың атынан қағайын біраз табылды. Қазір тартып аламын кеудеңдегі жаныңды. Қабағын шытса Сүйімбай тарту қылып тартарсың. Қойныңдағы жарыңды айдап келіп берерсің. Алдыңдағы малыңды, малыңда түгіл барыңды. Өз-өзінен қағынып қатаған сөзден жаңылды. Болаттан ұрыш қылышпын, алтыннан соққан сабынды. Ажалы жеткен қатаған қызып тұрған темірге өзі келіп қарылды. Алжыған тазы секілді аңламай жаптың аңыңды. Елімме неге келдің деп далбасалап қарынды. Жүйрік аттай көсілсем көре алмассың шаңымды. Түбіңді қозғап қайтесің көтеріп қатқан қағыңды. Ақылсыз туған қатаған иттігін қашан арылдай. Ай ақылсыз туған қатаған алып ақын аңғарып, асыллық сөзді айтпайды. Ақымақ ақын сандалып, өзін мақтайды. Шайырмын деп қатаған үй алмай мұнда келгенше, үйінде неге жатпайды? Домбыраның орнына таяқ алып қолына, бұзауын неге бақпайды? Айдары алтын барысты сендей төбет қаппайды. Турайсын айтар Сүйімбай қатаған шашатпайды. Манаптардың әкелген мынау болса ақынды, шолақ екен ақылы, қайтып ақын болып жүр айтысуға менімен.
сөзінің барма татымы жанада сөзін жанада мастанып жүрсің қатаған 5-6 өткен танаға Кенесары Наурызбай қырғызды бары 5 жауып келтірген аузын тобаға төрелерін кергілеп апарып тыққан мұлаға шындықтан аспай сөйлейін өтірік айтып болама ол құдайдың қазасы қазаға қарсы болама ақымақ туған қатаған маңайымға жоламайым ұстаған екен ердәуіт ең алдым мен көрікті саты жаман қатаған мұнша неге желікті Наурызбай өлді деп айттың Кербаланың шөлінде Құсайын шейіт болыпты 18 мың қаламды кезіп жүріп қыдырған қазірет әлі шеріде қолындағы құлыннан олар да шейіт болыпты аққу құстай ұшайын аяғыңды тұсайын бұл сөзіңнен шайқалды шейіт болған Құсайын бұл сөздің болар азасы Наурызбай тірі болғанда қырғыздың жоқ ет бағасы шек келтірме өлімге ол құдайдың қазасы шарықтап өтір үндерің сауылдап майда тілдерің Кенесары тірі болғанда не болар еді күндерің табылмай кірер індерің қатағаннан жеңілсем өз бағымнан көрейін қатағанша сандалмай алыстан орап келейін осы үлкен жиында үстем болған берейін аяңдамын желейін қатаған сенің мініңді бастанда аяқ терейін айбаймын деп айттың қатаған байлығың сенің қайда бар талқан көже ішкенің орынсыз бекер іспегің отошағың жұртта қап орыныңнан көшкенің жазда егін айдайсың жалғыз бұзау байлайсың әліңді білмей қатаған менен жаудайсың ажалы жеткен қарғасың бүркітпенен ойнайсың иттігіңді қоймайсың 80-ге келген шалдарың бұтын ботқа қақтайды егін айдап жатпайды ойланбай сөйлеп қатаған елдің бәрін даттайды бір тана мінгенің таналарың бұлтылдап көң шоқайың қоқайып шөмекейің жылтылдап қу шалбарың бұтыңда елім едім тап бердің қаншығеттей жырпылдап мұн отырған қатаған не сөйлеп отыр бұлжылдап байлығың сенің белгілі аз қонаққа ақ сұрап көп қонаққа қақ сұрап қазақ жақын келгендім келмеуші едің бай сұрам қатаған көптігің сенің белгілі үш атаның ұлысың қазағымды қаптатсам жұртта қалған күшіктей айдалада ұлырсың көппін деп айттың қатаған сөзіңден осы ұстармын тас тұяқты тұлпармын қырқылып тауды асқанда жолыңды кесіп қырқармын шапырашты деген елім бар асқар таудай белім бар шапырашты еліне байтақ жұрттан сенім бар жауын жеңген қаратып тұлпар мінген жаратып маған қандай теңің бар сұраншы саурық аттанса сыртқы жауға өлім бар қара сайлап аттанса дұшпанға қазған көрім бар шапырашты қалың ел жауды көрсе қашпаған сабыр қылып саспаған қарасай үлкен ереді ерлікпенен ептікке есімі елге белгілі асылы заттың бір еді әруағы дүркіреп басылмай әлі келеді тұлпармен шапса талмаған баратаның ұлында одан асқан болмаған даңқты батыр ереді бүкіл қазақ жиналса қарасай білсін дереді мен қарасай ұлымын айтулы елдің бірімін алатауды бөктіріліп өрде жатқан шапырашты батыр туған ел едім талайға тиген көмегім менен сіңген мықтының талайын жеңген ередім сұраншы саурық кезінде қайсың бетке кебедің құдияр қамет орманда алдында салып қуғанда білінбей кеткен дерегің қаршыға тиген шілдей қып сондағы қуған мен едім қырғыз қазақ ел десіп тыныштықта тұрғанда анау мынау демегің шапырашты ішінде айтайын тағы асылым жаратқан қылып жаратқан құдайым өнің нәсілін шыбыл менен айқының маңдайдағы айқыным екей деген ақын ел айтысқанда қиналсаң өлең сұрап бізге кел Есқожа деген батыр ел көсегесі көктеген батыр ерлік дегеннен оған да ешкім жетпеген
одан да ары шыққанда бәйбішенің баласы батыр туған сары үйсін, ұлы жүздің бәрі үйсін, солар шапса найзалып ұмыт болар тарихың. Екенімді сүйінбай енді батыр танисың. Одан былай барайын, жауған қардай бұрайын, көсі көктеген батырлық пенен ерлікте ешбір пенде жетпеген. Қалың жатқан ошақты атамыз қойған осатты, шапқыншы жауды олжалап талай жерді босатты. Батырлары атақты алтыннан сауыт жасатты, құтылмайсың олардан қашсаң да алып қосатты. Қатаған түбі оңбайды, тіл тигізіп халыққа әруаққа тасатты. Одан бері ыстың бар, Алатаудай күштің бар, мен оларды қозғасам қатаған артың мұштыңдар. Батырлар атқа отырса дұшпаны жылап сықсыңдар. Бұлыстыдан тараған ойық пенен тілегім, ол елімді қозғасам сырқырар сенің желегің. Тыныштықты бұзардай жақпады осы қылығың, өлдесі отқан екелдің қалаймысың бүлігін. Ақылсыз сорлы қатаған құрысын сенің ырымың. Оларға тәкәу сіргеді, ода бір жұртым іргеді. Жігіттердің бәрі де теке жаумыт мінгені, дүниенің қызығы тамаша дәурен сүргені. Іледен әрі өтейін, жалайырға жетейін. 12 ата жалайыр, тарпаң деген онда бар. Ақ көбікті өлтірген орақ батыр сонда бар. Арғатасын айтайын, туған айды балқытқан, сөзге шешем балпықтан, қоғалы гүлді шалқытқан. 12 ата жалайыр, аршынға қолын сермеген, маңына дұшпан келмеген. Тұлпар деген сол үлде алтын ордада бағылып, дорбадан тұрып жем жеген. Алтын шашақ найзалы батыр деген сол үлде найзамен шаншып бет жеген. Ажалдан бұрын өледі, ыңғайына көнбеген. Сұлу деген сол үлде ашпаған бетін пернеден, еркектерін ардақтап өмірі адам көрмеген. Батырлары жасанып аттары кетпес кермеден, қазақ деген батыр ел ешкімге намыс бермеген. Ай былай барсаң дулатты, батырлары көп шығып, талайда жерді шулатты. Бетіне қарсы келем деп талай дұшпан сорлапты. Ысбатай андаспай сейіт ерегіскен дұшпанын найзамен кесіп турапты. Байназар батыр Дәутәлі атын естіп алыстан жау жүрегі сулапты. Ербай сейіт кешегі қырық ерді сақтаған, шапқан жауды ұстап бауырын отқа қақтаған. Дұшпанды беріп бастырмай ат жаратып баптаған, барлық батыр жігіттер қазақтың халқы жақтаған. Тулаттың 4 баласы, ай Тулаттың 4 баласы жердің жүзін жасырды, Құдай бағын асырды. Ерегіскен дұшпаны алдына келіп басырды. Бұлай барсаң сиқымым басыңа салар қиқуын, одан әрі жанысымды қозғасам жанып та кетер қамысың. Қалай екен табысым, ерегіскен дұшпанға бермеген қолдан намысын. Сөзімдің енді байқап көр, қатаған қайда барысын. 4 Тулаттың біреуі қалың қарап ботпайымды қозғасам кетерсің жаны боттайын. Күйдіремін шоқтайын, қос өкпіңе қадалып садаққа салған оқтайын. Етім қызып кеткенде сабыр қып қалай тоқтайын. Менен егессең жер күрамын доптайын, жүретұғын қатаған шымырымды жоқтайын. Бұлай қашсаң шымырымды қозғасам кеудеңнен шығар шыбының, артыңнан шығар тығының. Алатаудан асайын, іледен өтіп тосайын, қырқадан қашқан түлкісің қиқулап құмай қосайын. Алтаталы албанымды қозғасам саған түсер салмағым. Албанның жұртың мен айтсам тосырқаған тораттай, бойыңда қалмас иманың. Білмейсің бе қатаған төбіңнен Құдай ұрғанын. Сол албанның ішінде айтпенен құрман ал жаным, найзасы менен түйрейді алдына қарсы барғанын. Қоңыр бөрік барларым, қызыл бөрік тарланым, дұспанның түші қашады, олардың көрсен арланын. Ерегіскен албанмен ішіңде кетер арманың, көбікті сөзді көп сөйлеп заты жаман қатаған әркімге тиді салдарың.
ай одан да өрлейін суанға қарай төрлейін домалап ана баласы былай барсаң суаным азда болса жуаным бүтін дүние жүзінде шөгіп жатқан мұнарым суан менен егессең кесулі кетер құлағың өшеді жанған шырағың суанымды қаптатсам ешкісіндей кедейдің алдыма салып туамын алдымнан жұтып қатаған артымнан қайта туамын онан бірдай қаңлым бар ай онан былай қаңлым бар қаңылыны қаптатсам аузы басын қаңғылар қолыңдағы барыңды қойныңдағы жарыңды тартып алып зарғылар шанышқылыны қаптатсам кең дүниеңді тарғылар ақылсыз сендей ақындар асылық сөзді айтам деп айдалаға қаңғырар қожа менен төк ұшақ сәлделері бір құшақ қали бірім өз жұртым сахарадан жөнейтін көлденде ұшқан құсап төрелерім тағы бар қан тұқымы бағы бар қалың жерді игерген қазақтың толған жалы бар төрімнің келсе ашуы қатаған сөзден жаңылар аспанға шырқап шарықтап қанатымды серпейін жанып тұрған жалыңмен сүйегіңді өртейін түбіңге сенің жетейін айта берсем таусылмас жалпақ жатқан ұлы жүз орта жүзге өтейін орта жүздің бір елі батыр көп дүрелі қалың жатқан найманым құлашың кеңге жайғаным құрақ ұшып күтетін үйіне келген мейманын азғана шыда қатаған найманым атқа қонғанда дұшпанның қолын байладым атталысқа айдадым батырлары жасанса пана болмас жиғаның сүйімбайға жетем деп қазанымнан ас ішкен қан құсып жүрме тайғаным ол найманның ішінде бегім бетім қызайым төбеңнен әкеп өлеңді қосу ұстап тұяйын төбеңнен өлең сауласа сонда балар уайым тағысын тағы айтайын миыңды сенің шайқайын қара керей садырым оларым атқа қонғанда бойыңда қалмас сабырым қазақ деген жұртымды жаратқан көп құп тәңірім қатаған мен кез қылған құдайдың қара әмірін одан бұлдай керейімнен терейін мырзалық пенен көптікте батырлық пенен бектікте одан өткен ел бар ма тәуекел қылып көрейін керейім атқа қонғанда үстем болған мерейім қарсы шығып қатаған бітелер тілмен көмейін Күлтілдікті қоймадың сүйімбай сынды ақынды жеңемін деп ойладың ажалы жеткен торғайсың қырғи менен ойнадың сарыарқада сансыз мал алдыңа әкеп салайын алдартыма қарайын сарыарқаны жайылаған мамаға атын байлаған мамадағы аттары құлынтайдай ойнаған ерегіскен дұшпанын алдына салып айдаған сарыарқаны қыстаған лашын сұңқар ұстаған арқа деген жерімде арғын деген жұртым бар анау жатқан арғыным атқа қонғанда басыңдан сенің қарғыдым арғын деген сансыз ел қоныс қылған мекен қып дүниенің жарымын жерге кіріп кетерсің олардың бассаң тамырын ешкім басып көрген жоқ олардың екпін арынын сүйімбай піріңден болам енді батыр танығың жеңемін деп кеп тұрған көрініп тұр ғой қалыбың қатаған деген адамға айтқанда сөздің анығын тағы біраз айтайын тағы біраз айтайын арқа деген жерімнен айтыссаң сірә болмай ма өзіңнің тауып теңіңмен сол арқада тағы да қара кесек елім бар неше бір жайсаң бегім бар олар шықса қиқулап арылмайтын сорың бар осы жерде қатаған тірі отырсын сен неге өліп те кетер жөнің бар одан бұлдай барайын алдартыңды орайын тобықтыға барайын тобықтыны бетке алып жауғанда қардай бұрайын батырлық пенен ерлікте байлық пенен көптікте барыңды әкеп салсаң да көре алмайсың маңайың тағы да қалды бір жұртым атығай мен қарауыл әрқайсысы әр ауыл кілең жүйрік астында кілең жігіт қасында осыны өлме қатаған ойланбай келдің осындай
Одан былай уағым атқа бір мініп шығарым, қылышын алса қолында ұмыт боп кетер ұраның. Одан әрі қарасаң менен Кернейден, қояншы менен Тоғайдан, шұбыртпалы Ағыбай жүрекенсің қатаған, соғушың сенің табылмай жетаталы жетіру. Ода бір менің көп жұртым, батыр мен байлық бек жұртым, Жаңғұтты деген бегі бар, ойпаң жерге қондырған, керегеге алтын сырды жақтырған, Керней сырнай тарттырған, ақылды жоқ қатаған, сен сияқты ақынды құл қылып малын бақтырған. Одан да ары барғанда қазақты жиып алғанда 92 ұлы бар, қыпшағымды айтайын, қылышын тасқа жаныған, қырық жігіт қырығыр, қазақтың бәрі таныған, айта берсе таусылмас тамыры терең арыдан. Қыпшағым атқа қонғанда қағылар қанба қазынның, арыстандай айбатты қайратты келген қабылдан, 90 баулы қоңыраттан әңгімені қозғасам жүре алмассың жалғанда, кетерсің түбі арманда. Қоңыратың қаптаса қаңғисың қалың орманда, бұзыл жарып кіреді қамалың менен қорғанға. Күнің қандай болады ноғайлыға барғанда, жан қоярлық жер таппай әбігер болып қаларсың басыңды қайғы шалғанда. Ноғайлыға қосынша тағы да бар ғой тамасы, батыр болсаң кәнекей бетіңме тура қарашы. Көппін дедің қатаған ойыңның жоқ қай санасы, түгел батыр таманың қызым менен баласы, толып жатқан көп қазақ көкпенен жердің арасы. Ай орал тауға бір қонып, қиғаштап төмен кетейін, бақ орнап қызыр жайылаған, жүздеп бие байылаған, мыңдап түйе айдаған, қарсы келген дұшпанын қоралы қойдай жайпаған. Кіші жүзге жетейін, елімнің қандай екенін түсінген шығар көкейің. Құлағың салып тыңдап көр, төбеңнен төсіп өтейін. Көктен төнген көк тұман, кіші жүздің баласы, айналасы көк теңіз, сол теңізге құяды Еділ жайық екі су, Сырдарияның саласы, арасында сол жердің кіші жүздің баласы. Сұлтан сиық бақ сиық қаңғызы екен анасы, 12 ата байұлы батыр туған еледі, қаннан кеуіп көрген жоқ найзасының сағасы. Батыр туған балалары халқымның еді жағасы, атқа қонса арындап қырғыздың болмас бағасы. Затың құрғыр қатаған желіккенің қарашайым. Одан былай әлемім елімнің бәрін танығын, ешкім басып көрмеген оның да екпін арынын. Қолға түстің қатаған мойныңда кісен қазығың, тағы да бар шөмекей жебесі жерге түспеген, шәрбаттан басқа ішпеген, құтылдан деме қатаған мұнымен ісің бітпеген. Ар жағында шекті бар, атадан туған текті бар, сыйласқанды дос қылар, егескенді қас қылар. Шектім атқа қонғанда желігіп тұрған қатаған, желіңді басып сап қылар. Одан былай айтқанда кіші жүздің кетесі, батырларын қарасаң торсықтайын шекесі. Қатаған адам деп жүрсем жоқ екен ғой жетесі. Одан ары адайыма қарайын, зар жылатып жаншыған дұшпанының талайын, жауды қорғап бермеген Маңғыстаудың маңайын. Адайым атқа қонсегер ағарар шашпен самайын. Орал таудың ар жағы шекті менен қызыл құрт, көк найзасы қолында, қалың әскер соңында, қарсы келген адамды ұстайды қамап торында. Кетпеймісің қатаған басыңның аман сауында, Атыраудың жерінде батыр туған шеркешім, көсілде жапқан көрпесін, сұлулар көп ол елде, алдына алған еркесін. Батырлар көп ол елде, қарсы келген дұшпаның балтамен қиған желкесін. Ат қоғымса шеркешім, қай күннің күнін шертесің. Одан әрі шудейін, егескен желдей гүлейін. Кіші жүздің ішінде алшым менен жаппасын, жаңадан бұрдым атпасын. Батырлық пенен ерлікте одан мықты таппасын, сүйінбай сөйлеп болғанша тұра тұрғың саппасын.
Манаптары қырғызды қатағанды ақын деп алып келдің ұялмай. Қатаған ақын сөйлесе күлесің езу жия алмай. Енді міне орныңнан отырсың бүгін тұра алмай. Басу бұлтқа жететін асқаралы тауың мен едім. Аққу құстар қонбайтын тартылған бұлақ сен едің. Айдын шалқар көлің мен едім. Ақындықты саудалап базарда жүрген сен едің. Қылышындай әліңнің наркескенге жолықтың. Сүйегіңнен өтпей ме көтер беріп басыңды. Сүйімбайға қарашы қаныңды судай төкпей ме. Ішің жалын сыртың жоқ менен айтысып. Әуелден сөзің оңған жоқ мұны отырған қатаған. Қайта мақтанып жантайдың шенің қоймайды. Несін мақтан қыласың аңға шыққан тазыға. Оғанда қарғы байлайды. Мен бір емен ағашпын еселесең сынбаймын. Алдаспанға жолықтың түбіңе жетпей тынбаймын. Сөз бастаған бұлбұлмын топ бастаған дүлдүлмін. Судан шыққан сүйрекпін бәйгеден озған жүйрекпін. Шығарма қатаған үніңді есіңе сақтап бүгінгі. Қанатың сынған күніңді жардағы өскен жапалақ. Келтірдің менің жынымды қырғыз қазақ қосылып жалпылдап деп мұныңдай Сүйімбай осылай деп әуелеп барып ара қарай айта бергенде төрде отырған Орман: Сүйімбай балам, тоқтат, жетемізге жеттің, сен жеңдің, қатаған жеңілді деген екен. Аттың түгінде қазақтан ат төбелінде қырғыз қашан көп болып еді. Бірақ қазақ алауыз, сен соны айта білмедің қатаған деп Жантай ашуланады. Сүйімбай қатты айтқан жерінде қырғыздың батырлары қылышына жармасып орнынан қопаң өтеді екен. Сонда Сүйімбайдың артына сұраншы ақырын ғана көтеріліп қояды. Ақынның батыр әр кезде тірегі болған. Екеуінің мысы қырғыз ақындары мен батырларын басып отырған. Содан асты басқарушы Қарабәйтік: Сүйімбай шырағым, бәйгеңді өзің қалап ал, не тілейсің, тілегіңді айт дейді. Сонда Сүйімбайдың айтқан тілегі: Тіле дедің манабым, аузым бір кетті тілерге. Бір тілесе Сүйімбай, аз қылып сенен тілерме. Босағасы гауһар тас, керегесі күміс тас. Бірақ отау үй берген, еңкейіп оған кірерге. Ер тоқымы алтыннан бір ат берген астыма, әсемдетіп мінерге. Алтын балдақ қылыш бер, семсерім менен жанада, білегіме ілерге. 16 жасар қыз берген, оныммен ойнап күлерге. 60 атан түйе бер, жүгімді артып жүрерге. 60 атты және бер, олжа деген кісіге. Жол үстінде берерге. 2 жорға ат берген, қатынным күшке мінерге. Суырылған жүйрік болмаса, байгеден өзіп келер ме? Бір сұраса Сүйімбай, аз қылып сенен алар ма? 900 жамбы берерсің сандығым масаларға. 900 жылқы берерсің еліме айдап барарға. 1000 жарым қой берерсің мейман келсе күнінде. Соятұғын соларға, алтын қарғы тазы бер, түлкіге алып саларға. Томағалы бүркіт бер, айдыннан аққу аларға. Жайымды біліп берсеңіз жақсыдан көңіл қалар ма? Аққу еді алғаның, сұңқар еді салғаның. Арғарай өзің білгейсің, тағы да болса қалғанында деп тоқтағанда, бұл Сүйімбай атасының құнын сұрап кепті деп қырғыз қазақ әзілдеп күлісіп алады. Ақырын не керек, Сүйімбайға ыстық көлдің ақ көбігінде мейіз атты қызын, 6 қанат ағорда, алтын бесік, ақ бүркіт, алтын қарғысы бар 2 тазы, бір үйір жылқысымен қосып осыған риза бол деп шығарып салған екен. Сүйімбай осы айтыста қазақтың 300-нің баласын түгел айтып, ел намысын қорғап, мәртебесі биік боп қайтыпты. Бұл айтысты жазған мақсатымыз бүкіл қазақ елі
жалпы қазақ жұрты бірлікте ынтымақта болса екен деген ата бабаларымыз аңсаған үлкен асқақ арман тілек.